Мысырда өтіп жатқан климаттың өзгеру жөндегі жаһандық конференцияда Қазақстан мен Еуропалық одақ меморандумға қол қойды. Құжат шикізат, батареялар және жасыл сутек құны тізбегі саласындағы стратегиялық әріптестікке арналған. Меморандум Қазақстанның одақтық өнеркәсіптік альянстар мен қаржылық және технологиялық ынтымақтастықтың орнануына жағдай жасайды. Еске салайық, еліміздің сыртқы саудадағы үлесінің шамамен 30% евроодаққа тиесілі. Біз инвестициялық ынтымақтастықты арттыру және өзара сауда көлемін ұлғайту бойынша әлеуетіміздің зор екенін көріп отырмыз. Қазақстан еуропалық бизнес үшін тартымдылығы жоғары әртараптандырылған энергия көздеріне, транзиттік көліктік әлеуетке ие және табиғи ресурстарға бай. Бүгін біз маңызды құжатты бекіттік.